Республика күні мерекесі Абылайхан атындағы нөмірі 140-шы орта мектепте аталып өтті. Тарих апталығын түйіндеген ұжым ұстаздары мерей үстем туы биік Қазақстан тақырыбында кездесу ұйымдастырды. Алдымен оқушылар мен қонақтарға облыстық мемлекеттік архив қорында сақталған құжаттар көрмесі таныстырылды. Көрмеге 1890 жылдан бастап Сыр өңірі тарихына қатысты маңызды құжаттар қойылды. Айта кету керек, бұған дейін қызметкерлер Орынбор мемлекеттік архивінде болып, Қызылорда облысының тарихына қатысты құжаттар әкелген. Алдағы уақытта бұл құжаттар көпшілікке кеңінен таныстырылатын болады. Шара барысында мектеп оқушылары сахналық қойылым әзірлеп, тәуелсіздік басты құндылығымыз екенін ұғындырды. Мұнан соң ардагер ұстаздар Күләй Ермағанбетова мен Әлима Жақыпова өз білгендерімен бөлісіп, ұлық мерекенің маңызына тоқталды. Жалпы біздің мектепте осы патриоттық бағытта бірнеше бағытта жұмыстар жүргізіледі. Енді мектеп болғаннан кейін мемлекет басшысы өзі айтып кетті, мектеп интеллектуалды шеберхана деп. Сондықтан біз балаларымызды, жалпы білім алушыларды үнемі өн бойғы сабақ үдерісі кезеңде балаларға тек қана білім беріп қана қоймай, сонымен бірге тәрбиені ұштастырып отыр. Оның бірден бір дәлелі мектебімізде ұйымдастырылып жатқан 7 кіші мектеп. Соның әр мектепте біз балалардың бейінділігіне, қабілетіне, жалпы өзінің оқытылып жатқан сабақты игеруіне байланысты, пәнді игеруіне байланысты біз әртүрлі балаларды тартамыз жобаларға. Әр мектепте 3-4 жобадан жұмыс жасайды. Әр жобаға 10-15 бала тартылып отыр. Біздің мақсатымыз осы өсіп келе жатқан ұрпаққа өз тарихымызды таныстыру және осы жаңа Қызылорда облысының 85 жылдығына орай біз осы архив қорынан дайындалған көрмемізді әкеліп, осы сол 1938 жылдан осы облыстың құрылғаннан бастап қазіргі таңға дейін осы құжаттарымызды әкеліп, осы өскелең ұрпағымызға таныстырдық. Біздің қызметкерлер Орынбор мемлекеттік архивіне барып, Сыр өңірінің тарихына қатысты тың материалдармен жұмыс жасап, сол материалдардың көшірмелерін алып келді. Орынбордан әкелінген құжаттармен жұмыс жасап жатырмыз. Ол құжаттарға біз қазір осы зерделеп, қазақша жаңа аннотациясын беріп, алғашқы уақытта осы көрме ұйымдастырып, көпшілікке таныстыратын боламыз.